соры шыққан жердің жұмсақтығын қараңыздар. Мына соры шығып жатқан жердің бәрі аралдың отаны ғой. Астанаға көктем кеш шығатын болса, аралға мүлде көктем шықпайды. Оның бірнеше себептері бар, және адами факторлар. Кезінде ана жағада арал толқындатып тұратын болған деседі. Қазірде қараңыздар, дым еш нәрсе қалмаған. Марс болып тұр ғой, Марс. Басқа бір планетада жүрген сияқты болып сезіледі. Міне, ай дала. Оған уақытысында екі өзен құятын болған ғой, Амудария, Сырдария. Амудария өзені қазір мүлде біз жаққа жетпейді. Түркмен жақтарда өздеріне арнасын бұрып, өзен көл жасап алған дейді. Ал Сырдария болатын болса, Қазақстанға үф-сүф деп жеттім деген күннің өзінде, мына Жетісай жақ мақта, Қызылорда жақ күрішпен күтіп алады. Как будто аралға су жеткізбеу керек деген бір миссия тұрған сияқты. Соны адамдар 100% орындап та жатқан сияқты қазіргі кезде. Ең қызығы, бұл аралдың қазір астын бәрі мұнай екен. Мына тұрған жердің бетін бәрі мұнай екен. Ал білесіздер, географияда оқығанымыз, географияда бар, сарқылатын, сарқылмайтын деген дүниелер бар. Және сарқылатын дүниелерге осы как раз су мен мұнай жатады. Жер асты қазба байлықтарын, қандай қазба байлықтарын теріп, сорып алсаңыздар да, оның орнын қайта толтырмаса, күндердің күнінде бұл жерлер опырылып түсуі мүмкін. Ол солай да болады, себебі аралдың өзіне су жетпей жатқан кезде оның астын толтыру мүмкін емес. Себебі бұған уақытысында қанша елдің президенттері жабылып, осы суды аралды толтырамыз деген күннің өзінде толтырамаған. Тек қана кіші аралды сақтап қалды. Оған да Құдайға шүкір. Мен осы мұнайды сорып жатқан байекендерге сұрақ қойғым келеді. Осы мұнайдың орнын сіздер қандай немен толтырамыз деп отырсыздар сумен? Аралдың тұзын қарап шығып жатқан майда кристаллы болған сорынан